Күн өткен сайын мен өз кәсібімнің шеберіне айналудамын. Мен жетістікті қабылдаймын. Мен аз уақыт ішінде керемет нәтиже алудамын. Мен өзіме сенемін, мен өз кәсібіме сенемін. Менің ерік-жігерім мықты. Менің ерік-жігерім күн сайын жақсарып келеді. Мен өзімнің ерік-жігерімді, сенімімді, талантымды және мүмкіндіктерімді тиімді пайдаланамын. Мен барлық жобаларымды қысқа мерзімде ақылды және тиімді түрде пайдаға жеткіземін. Мен өз клиенттеріммен шынайы әрі құрметпен сөйлесемін. Мен барлық ескертпелер мен сұрақтарды қабылдаймын. Мен өз бюджетімді қалай дұрыс жоспарлау керек екенін білемін. Жаңа клиенттермен жұмыс жасау маған рахат сыйлайды. Менің жұмысым адамдарға жағымды әсер қалдырады. Адамдар маған және менің бизнесіме сенеді. Мен өз бизнесімді дамыту үшін жаңа идеялар қолданамын. Мен жұмыс істегенде жаңа нәрсе үйренемін. Мен өз бизнесімді дамытудың жаңа мүмкіндіктерін қуана қабылдаймын. Мен саналы түрде инвестиция жасай аламын. Менің табысым күн сайын көбеюде. Мен өз бизнесім үшін ақылға қонымды және тиімді күш салуға әрқашан дайынмын. Мен ұзақ мерзімді қарым-қатынасты орната аламын. Менің жұмысым адамдарға қуаныш сыйлайды. Мен өзімнің әрі қоғамның игілігі үшін жұмыс істеймін. Мен өз бизнесімді өркендету үшін бәрін жасаймын. Мен болашақты жоспарлаймын. Мен жетістікке жеткенде қуанамын. Мен ақшаны тиімді түрде көбейтемін. Мен қысқа уақытта супер нәтижелерге қол жеткіземін. Мен ресурстарды ұтымды пайдаланамын. Мен жарнаманы ақылмен пайдаланамын. Мен жаңа идеяларды қолдаймын. Мен шешімді қабылдай алатын адаммын. Маңызды шешімдерді оңай қабылдаймын. Мен өзімді тез бағдарлай аламын және ең жақсы жолды таңдай аламын. Мен батыл ойлаймын. Қиын кезде мен демалуды білемін. Мен кез келген қиын жағдайда оңай әрі тез шешім таба аламын. Мен жауапты адаммын. Мен данышпан менеджермін. Мен қысқа уақытта супер нәтижеге қол жеткіземін. Мен тамаша маркетологпын. Мен мықты маркетологпын. Мен мықты сатушымын. Мен әрқашан мықты нәтижелерге қол жеткіземін. Мен ең қысқа уақытта керемет нәтижелерге жете аламын. Мен ұқыптымын. Мен ең маңызды нәрселерге оңай назар аударамын. Мен мықты ұйымдастырушымын. Мен идеалды бизнес-менеджермін. Мен адамдарды, ресурстарды және процесстерді оңай және тиімді басқарамын. Жұмыс кезінде дененің әрбір жасушасы менде күшейіп, сау болады. Жүйке, мүшелер, бұлшықеттер, сүйектер және менің бүкіл денем жасарып, күшейеді. Мен осы жерде және қазіргі уақытта күш пен қуатқа толымын. Әр жұмыс күнімнің соңында мен жеңілдік, қуаныш, қанағаттану, қабылдау, алғыс және сүйіспеншілікті сезінемін. Менің бүкіл денем жұмыс және демалыс кезінде мықты энергия жинай алады. Мен шығармашылықты, мықты энергияны, материалдық молшылықты, сүйіспеншілік пен ризашылықты еркін және толық қабылдаймын. Әр жұмыс күнімнің соңғы минуттарына дейін мен өзімнің барлық қабілеттерімді және таланттарымды барынша тиімді пайдаланамын. Сергек, дені сау, күш пен шығармашылық қуатқа толы боламын. Мен неғұрлым көп жұмыс жасасам, соғұрлым денем жас және сау энергияға толы болады. Менің абсолютті жұмысқа қабілетім бар, бірақ мен жұмыс пен демалысты ұтымды үйлестіремін. Мен демалуға және күшімді толық қалпына келтіруге қуаныштымын. Мен күш пен қуатқа толымын. Мен қысқа уақытта супер нәтижеге қол жеткіземін. Мен бүгінге және болашаққа жымиып қараймын. Мен өткенді қуана артта қалдырамын. Мен өзіме ақылға қонымды тәуекелдерді қабылдауға және эксперимент жасауға мүмкіндік беремін. Мен мұнда және қазір махаббат пен жаратылыстың қуанышты энергиясына толымын. Менің ерік-жігерім, өзіме деген сенімділігім, жұмысыма сенімім жоғары. Менімен байланысым кез келген қиын тапсырманы мүмкіндігінше тиімді және қысқа мерзімде шешудің кілті. Мен жоғары санатты маманмын және менің кәсіби деңгейім жұмыс күні өткен сайын өсіп келеді. Менде жетістікке жету үшін қажеттінің бәрі бар. Мен таланттымын әрі икемдімін. Мен қалаған нәрсеме оңай қол жеткіземін, тіпті артығымен аламын. Мен өміріме толы жаңа мүмкіндіктерді үйренудемін. Мен өзімнің сүйікті ісіммен айналысамын әрі осы арқылы көп ақша табудамын. Мен шексіз дамудамын. Мен өз кәсібімде ойлағанымнан да артық жетістікке жетудемін. Сәттілік менің серігім. Мен өмірімнің әр саласында озықпын. Мен тұрақты түрде дамып, өсіп келемін. Менің мансабым күшейіп, барлық күткенімден де артық табыс әкелуде. Менің таңдауым көп, менің мүмкіндіктерім шексіз. Таңертең керемет күнді сезініп оянамын. Бүгін мені сәттілік күтіп тұрғанын білемін. Әр күнім баға жетпес байлық. Менің энергиям тасып тұрады. Менің үмітім мен сенімім мені оң тәжірибеге алып келуде. Мен өзіме сенімдімін. Менің өзіме деген сенімім мықты. Мен өз жұмысым арқылы қырларымды ашамын. Мен қолдау мен керемет мүмкіндіктерді тартамын. Қазіргі қажеттіліктеріме сай мен жаңа білім мен өмірге ашықпын. Мен өз кәсібім, жұмысым арқылы өзімнің алдыға қойған өмірлік мақсаттарыма жетуге талпынудамын. Менің кәсібім маған қуаныш, материалдық байлық және қанағат, ризашылық әкелуде. Маған ақша табу оңай әрі тез. Мен ақшаның магнитімін. Менің кірісім күнделікті өсуде. Менің қаржылық жағдайым күнделікті жақсаруда. Мен өте бай адаммын. Мен кез келген істі оңай шеше аламын. Мен әрқашан барлығын уақытында әрі дұрыс жасаймын. Мен байлық пен сәттілікті өзіме тартамын. Мен табыс пен молшылықтың көзімін. Менің ойым байлық пен бақытты тартады. Мен өзіме үлкен мақсаттар қоямын, әрі соларды орындай алуға лайықты адам ретінде өзімді сезінемін. Менің өмірім күн өткен сайын жақсаруда. Менің қасымда тек мейірімді адамдар бар. Әр күнім ырыс пен береке әкелуде. Өткен сайын мен өз кәсібімнің шеберіне айналудамын. Мен өзіме сенімдімін, өз кәсібіме сенемін. Менің ерік-жігерім мықты.